Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Бүгін міне мынау алтын қоңыз. Мені осы алтын қоңыз ғой. Нұрқаділ атым шығарып, емші қылған 3-4 жылдан бері. Бұны бәрі біледі, әсіресе батыста теңізде жақсы жұмыс жасайтындар. Мынау простатит балы. Бұл видеода көріп жүрсіздер. Мынау өткенде видеоға салған болатынмын. Олардың қиы. Ана мыңда бір ауруға ем құс қой, ана олардың етіші. Олар шөп деген бар. Мынау қиы, кәдімгі ангина болады. Менің өзім содан аман қалғам. Осы қиының арқасына. Қатты ангина мүлдем жазылмайды, басқа шара жоқ деген кезде осыны ішкен ғой. Ішкізген деген, мен соны ішкем. Соған ем. Ал мынау алтын бал деп қойдық, бұл жем. Жаңағы аю тамыр, борсыз май, ешкі майы, тағым 3-4 шөптер ғой. Видео тарқап кететін болған, ол қызыл катақ қойын ен. Сол үшін айтпай қойын. Жаңағы шөптердің атын. Қоспасы жалпы 8 сағат қайнатылады. Өткенде аудио записінде тыңдаттым ғой. Атам дайындап береді. Бұл 1 литр шамасы болады. Бұны 3 мезгіл ішеді. Алдағы уақытта бұны қалай ішу жөнінде барлығын мен өзім түсіндіріп беремін. Бұның пайдасы туралы айта кетсем. Мына қазақта бар ғой, суық дейді. Жаңағы бізде көбісі айтып жатады, үлкен кісілер әсіресе жаңағыдай. Мына аяғымда, я болмаса мына тобық жағымда без пайда болды осы суықтан. Мынау әсіресе арқа жағымда жаңағы шаншу қадалғандай болып тұр, я болмаса тұз жиналып қалған деп жатады. Оның бәрі негізі тұз емес. Тұз жиналмайды. Қағазда тұз бар, бірақ тұз никогда жиналмайды. Ол жаңағы теріс пен еттің арасындағы воспаление. Ол кеше пайда болған жоқ, алдыңғы күні пайда болған жоқ. Ол 1 жыл алдын, 2 жыл алдын, бала кездегі жаймен суықтардың барлығы жиналып келіп жаңағыдай үлкейген кезінде жаңағы воспаление шыға бастайды, шаншу қадалғандай. Ол мынау қақсатқанда ойбайлатып қақсатады кейбір кісілердің. Қатты бір, ол қай кезде шығады? Қатты бір суық татып алған кезде, бір жаңбырда или бір стройкада істейтіндер біледі. Бір сварка істеп отырып, бір жерде 1-2 сағат отырса болды, кетті. Сол жерде ана қуға безденен ба, кімде қай жерінде көп воспаление жиналған, сол жері кетеді де қалады. Ол біраз уақыт істемей қалады, оны массажбен, я болмаса басқа варианттары бар. Немесе осы балды ішеді. Бұл 25 күнге жетеді. 3 мезгіл ішеді деп жатырмын ғой, чайный ложкамен. Солай. Бұл туралы толығырақ ақпарат, я болмаса бағасы жайлы білгілеріңіз келсе, мына нөмірге мен WhatsApp-ма жазыңыздар. 8707 257 14 19. Осы WhatsApp-ма жазыңыздар, толығырақ ақпарат беретін боламын.